Қазақстан тәуелсіздік алған жылдардан бастап білім беру саласына баса назар аударып келеді. Бүгінде заман талабына сай оқу орындарында инновациялық әдістерді қолданып, шәкірт тәрбиелеу жүйесі енгізілді. Бұл бастама оқушылар мен студенттердің тұлға ретінде қалыптасуына, жан-жақты жетілуіне, ой-санасын дамытуға өз септігін тигізеді. Ғылым саласындағы жаңару мен жаңғыру үдерісі президенттің жыл сайынғы халыққа жолдауында да айтылып келеді. Осы ретте оқу-ағартудағы инновация, жаңа әдістерді қолдану, ақпараттық технологияларды енгізу дейді экономика ғылымдарының докторы профессор Үкілай Керімова. Әдісті ешқандай бір шек жоқ сияқты меніңше. Әрбір мұғалім сабақты берген сайын, жаңа технологияларды енгізген сайын, өзі жаңа технологиялар, әдістер ойлап табуы мүмкін мұғалімнен. Сондықтан өте көп деген әдістер, тесттерді көп қолданады біздерді мысалы. Әрбір сабақтың біткен кезінде кейбір тәжірибелік сабақта мұғалімдер тест жүргізіп жатады. Яғни олар жаңа өтпеткен материалды қайталап олар пысықтап жатады. Еліміздің білім саласына енгізілген инновациялық үдерістер заманауи әдістемелер мен жаңа технологияларды қолдану қажеттілігін туындатып отыр. Осындай жаңашылдық пен техникалық мүмкіндіктерді ұштастырып, білім беруге бағытталған жобалардың бірі Global Classroom. Аталмыш жоба Колумбия университетінде құрылған. Бастапқыда әлемнің 23 университеттерінің студенттері бір уақытта дәріс тыңдау мүмкіндігіне ие болған еді. 2013 жылы бұлардың қатарына 24-ші болып еліміздің Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті қосылды. Халықаралық бағдарламаға қазақстандық студенттердің қызығушылығы күн санап артып келеді дейді профессор Ғалия Ыбыраева. Усердно занимаются, прослушивают все лекции. Жобаға қатысатын студенттер әр дәріске үлкен дайындықпен келеді. Рефераттардан бастап ағылшын тілінде эсселер жазады. Сонымен қатар әлемнің әр бұрышында орналасқан өзге 23 жоғарғы оқу орнының студенттерімен бірлесе ғылыми жұмыстар жасайды. Яғни бұл тұрақты даму тақырыбының негізінде зерттеу жұмыстарын жүргізетін студенттер ұйымы десек те болады. Исследование одной темы, в частности это устойчивое развитие. Global Classroom дәрістерін тыңдауға әлемнің 300-ден астам жоғарғы оқу орны өтініш білдірген. Алайда бұл мүмкіндікке тәуелсіз мемлекеттер достығы елдер арасынан тек Қазақстан қол жеткізді. Халықаралық бағдарлама 3 негізгі инновациялық бағыт бойынша білім береді. Бұлар ғаламтор арқылы қашықтықтан оқыту, ұжымдық зерттеулер жүргізу және халықаралық диалог құру арқылы ғаламдық мәселелерді ортақ талқылауға орай тудырады. Сондай-ақ аталмыш жоба аясында дайындалған үздік ғылыми жұмыстар Біріккен ұлттар ұйымының назарына ұсынылады. Бағдарлама аясында қазақстандық студенттерге дәріс оқитын Колумбия университетінің профессоры Рафис Абазов жоба турасында былай дейді. Біз ғалымдарды әр елге кезегімен жіберіп, лекциялар оқыту ақпараттық заманда тиімсіз деген қорытындыға келдік. Яғни осы жоба аясында әр елдің үздік ғылымдары бір уақытта 24 мемлекеттің студенттеріне дәріс оқи алады. Мәселен, бүгінде Америка, Ирландия, Швециядан және Африканың қай елдерінен профессорлары лекциялар оқуда. Міне біздің студенттерге онлайн жүйе арқылы шетелдік оқу орындарына өздерінің дайындаған жобаларын ұсынып жатыр. Қазіргі кезде инновация мүмкіндіктерін пайдаланып білім алып жатқан студент жастардың қатары көп. Солардың бірі жас ғалым Мәншүк Ахметова. Ол өзінің ғылыми зерттеуіне қатысты мәліметтер мен ғалымдар пікіріне жаңа технологиялар мүмкіндіктері арқылы қол жеткізіпті. Бұл да білім берудегі инновацияның жетістігі деген Мәншүк ойын былай жалғады. Қазіргі таңда көптеген университеттерімізде, мектептерімізде жаңа инновациялық құрылғылармен жабдықталып жатыр. Мәселен айтатын болсақ, интерактивті тақта, компьютерленген кабинеттер, бұның барлығын пайдалана отырып біз артықшылығын да көріп отырмыз. Яғни біз бір кабинетте отырып, бір басқа мемлекетте отырған профессордың немесе студенттермен пікір алмасу, тәжірибе алмасуды одан әрі қарай дамытып отырмыз. Жаңа Қазақстанның дамуы мен өркендеуі білімді жастардың қолында. Ал олардың жарқын болашағын қалыптастыруға бағытталған ғылым саласындағы мемлекеттік қолдау инновациялық әдістерді енгізуден басталады.